Барлықтарыңызға сәлем, сіздермен бірге Гаухар влог. Және де бүгінгі видеода біз осы 2022-2023 оқу жылынан қалған бүкіл канцелярияны тазартып, жаңағыдай шкафтарды жинайтын боламыз. Ал ендеше кеттік. Сосын менде мынандай кітаптың жабыстыратын наклейкалар қалды, сол тақырыптарын тауып қайтадан жабыстыру керек. Сонымен қатар мен осындай органайзер алған болатынмын. Осындай екеу, өте кішкентай және де барлық шкафқа сыяды. Мен оны осы мына жердегі заттарды салуға қолданатын боламын бұл органайзерді. Одан кейін мен жақта бүкіл мусорларды салу үшін пакет алып алдым. Жалпы сол, енді бастаймыз. Sleezing and teasing, I'm sitting on him. All of my diamonds are dripping on him. I met him at the bar, I was 12 or something. I ordered 2 more wines, cause tonight I want him. A little context if you care to listen. I find myself in a shit position. The man that I love sat me down last night and he told me that it's over, done decision. And I don't wanna feel how my heart is ripping. In fact, I don't wanna feel, so I stick to sipping. And I'm out on the town with a simple mission. In my little black dress and the shit. Маған осы жердегі бүкіл қаламдарды қайсы жазады, қайсы жазбайтынын барлығын тексеру керек. Сол ұзақ уақыт алады. Сондықтан қазір бірге тексереміз. Who's on the same page? Back to the intro, back to the bar, to the Bentley, to the hotel, to my old way. Cause I don't wanna feel how I did last night. I don't wanna feel how I did last night. Doctor, anything please. Doctor, have mercy on me. Take this pain away. You're asking me my symptoms, doctor. I don't wanna feel. Took this joint, how I'm blowing this steam. Back to my ways like 2019. Or 24 hours since my ex did dead. I got a new man on me, it's about to get sweaty. Last night really was the cherry on the cake. Been some dark days lately and I'm finding it crippling. Excuse my state, I'm as high as your hopes that you'll make it to my bed. Get me hot and sizzling. If I take a step back to see the glass half full, at least it's the Prada 2-piece that I'm tripping in. And I'm already acting like a dick, know what I mean? So you might as well stick it. Just a heartbroken bitch, high heels, 6-inch in the back of the nightclub, sipping champagne. I don't trust any of these bitches I'm with in the back of the taxi, sniffing cocaine. Drunk calls, drunk texts, drunk tears, drunk sex. I was looking for a man who was on the same page. Back to the intro, back to the bar, to the Bentley, to the hotel, to my old way. Cause I don't wanna feel how I did last night. I don't wanna feel how I did last night. Doctor, anything please. Doctor, have mercy on me. Take this pain away. Just give me my symptoms, doctor. I don't wanna feel. Cause I don't wanna feel like I felt last night. I don't wanna feel like I felt last night. Yeah, peace with the things you can't change. I was naked when I leave and I was naked when I came. Out of reach, out of touch, too numb, I don't feel no way. So stuck, so what? Streets small but it go both ways. So, you're wrong, yeah, you never escape. Sunset in the way. Give me my symptoms, doctor, I don't wanna feel. I don't wanna feel how I did last night. I don't wanna feel how I did last night. Doctor, anything please. Doctor, have mercy on me. Yes, give me my symptoms, doctor, I don't wanna feel.
telling secrets to the stranger in my bed. I remember nothing, so there's nothing to regret. Other than this 4/4 kick drum pounding in my head. 내 맘도 너에게 빠져들어가 별처럼 밝게 빛나는 어둠 밤 밝게 비추는 너의 모습이 눈부셔 따스한 봄처럼 웃는 늘 환하게 웃고 있는 널 맘에 가득 안고 싶어 I confess to you my lovely lover you are the one I've been dreaming of confess to you my heart finds solace you are the one I've been dreaming of сіздерге мына жерде түбінде не шыққанын көрсете кетейін. Мен осылай топтастырып жинағанды ұнатам. Және де бұл жаңағыдай жаңа дәптерлер. Бұл да жаңа дәптер, математика. Бұл жазу жаңа дәптерлер. Бұның барлығын тартпадан тауып алдым. Мынау веер, артық нәрсе. Мына жерде мен өзіме қажетті бұл жерде черновиктер сақтап қойған. Мынау жаңа канцелярия. Мына жерде қаптар, жаңа қаптар, сонымен қатар кітап. Бұл кітапты ар жаққа барамын, өйткені мен бұны оқып болған болатын. Мына жерде бізде жиналған қоқыс әлі де біткен жоқ. Маған міне мынаның ең үстіндегі шкафта тағы да дәптерлерім тұр. Және соның үстіне тағы да басқа нәрселер бар. Сондықтан соның барлығын маған жинау керек болады. Сол қазір бірге жинайтын боламыз. Мен сіздерге айтқан шкаф, бұл менің негізгі киім шкафым. Оның үстінде осындай канцелярлық заттар тұрады. Және де мына жерде менде дәптерлер, өшіргіш, компьютер сияқты сондай нәрселер тұрады. Осының барлығын қазір бірге жинайтын боламыз. Және де мына жердегі заттардың барлығын жартысын мына үстіне қоятын боламыз. Нәтижесін көрсетіп кеттім келеді. Мынау менде столдың ас жағындағы тартпа. Бұл жерде менде мындай блокноттар, ұсақ-түйек нәрселер, зарядка, жаңағыдай канцелярия тұрады кішкене, бірақ барлығы емес. Одан кейін міне мынау да шкафтың тартпасы, столдың тартпасы. Соның шкафы міне мына жерде менде дәптерлер, кітаптар тұрады төрдің басында. Міне көрсеткен болатын. Осының менің киім шкафымның үсті жағындағы шкаф. Бұл жерде менде толықтай енді канцелярия тұрады. Мына жерде міне дәптерлер, жұқа дәптер, қалың дәптер, жаңа канцелярия толықтай. Мына жердің бәрінде жаңа канцелярия және қаптар. Мынау кітаптарға арналған қап, мынау дәптерлерге арналған қап. Сонымен біздің бүгінгі видеомыз өзінің соңына дейін жетті. Және де сіздерге ол ұнады деп ойлаймын. Жалпы сол лайк, комментарийлер күтемін. Және де егер менің каналым сізге ұнаса, онда маған тіркеліп қоюды да ұмытпаңыздар. Келесі кездескенше